Қолым болмаса да рухым бар. Өмірімде бір-ақ рет мектепте ең бұзақы бала Чакимен төбелестім. Негізі оның есімі басқа еді. Отты, өткір бала. Қорқынышты фильмдегі Чакиге қатты ұқсайтын болғандықтан, оны аса кінәламау үшін солай айтуға бел будым. Чаки алғаш рет жүрегімде шынайы үрей тудырды. Одан барлығымыз қорқамыз. Мұнымыз кейде шынайы, енді бірде қиялымыз шарықтап кететіні бар. Нельсон Мандела ең мықты адам ешқашан сескенбейтін адам емес, үрейді жеңе білген адам дейтін. Чаки маған тиіскенде қатты қорықтым, ал оны жеңу мүлде басқа әңгіме. Сіздің сене қоюыңыз екі талай. Қорқынышымыз әдетте шынайы. Негізгі қорқыныш сезімі жансақтау қызметін атқарады. Осы қорқыныштан айырылып қалмаңыз, бірақ бойыңызды оған билетпеңіз. Үнемі үрейлену немесе қорқып жүру өте зиян. Көбіне сәтсіздік, өкпе реніш және жеңілу бізді әлсіретіп тастайды. Онымен күресудің орнына оған ерік беріп, өзімізді өзіміз шектеп тастаймыз. Арман жолында үрейдің кедергі келтіруіне мүмкіндік бермеңіз. Оған түтін детекторы сияқты қараңыз. Ол бойынды билей бастағанда, сізге шынымен қауіп төніп тұр ма, немесе бұл жай ғана өткінші дүние ме, соған назар аударыңыз. Егер шынайы қауіп болмаса, ол жайында ұмытыңыз. Жұмысыңызды жалғастырыңыз. Мектептегі азаптаушым Чаки қорқынышымды жеңіп, алға ұмтылуымда үлкен себеп тигізді. Өзіме зор сабақ алдым. Бұған бір-ақ рет бір төбелескеніміз ықпал етті. Мектептегі барлық баламен дос болдым. Тіпті ең мықтылармен де. Ал Чаки мені мүлде ұнатпады. Ол өзіне сенімсіз еді. Оның үстіне үнемі төбелес іздеп жүретін. Менен де, басқаларынан да әлдеқайда ірі болатын. Мен ешкімге қауіп төндірмейтінмін. Қарапайым оқушы едім. Салмағым 22 фунт. Әрі мүгедектерге арналған арбада отырдым. Чакидің менен 2 жас үлкендігі бар, әрі менен салыстырғанда қапсағай көрінетін. Бәстесейік, сен төбелесе алмайсың деді. Бір күні таңертең қасымда отырған достарым бар еді. Сондықтан қорықпаған кейіп таныттым. Бірақ ішімнен мен мүгедектер арбасында отырмын. Өзі менен 2 есе үлкен. Жағдай мәз емес деп ойладым. Бәстесейік, төбелесе аламын деп жауап бердім. Себебі басқа амалым да жоқ еді. Төбелестен тәжірибем болмаған. Христиан отбасында дүниеге келдім. Мені күш көрсету ештеңені шешпейді деп өсірді. Бірақ мен әлсіз де емес едім. Бауырларымен, жиендерімен жиі көрсетінбіз. Оны кіші інім әлі күнге дейін айтады. Аронның кішкентай кезінде оны жерге құлатып тастап, басыммен ұратынмын. Менің кішкене кезімде қолымды сындырып жібере жаздаған едім. Бірақ өсе келе мойнымды қысып алсам, ештеңе істей алмай қалатынсың деп еске салады. Ал Чакимен арадағы жағдай қиынырақ еді. Әйтсе де төбелесуге қорықпадым. Тек қалай әрекет етерімді білмедім. Кино мен теледидардан көрген төбелестің бәрінде қарсыластар қолмен ұрып, аяқпен тебетін. Менде екеуі де жоқ. Бірақ бұл Чакиді тоқтатпады. Егер төбелесе алсаң, дәлелде деді. Жарайды, түсте есік алдына кездесеміз дедім. Келістік деді мысқылдап. Келмей қалып жүрме. Біз ойнайтын алаңның ортасында бетонмен қоршалған шеңбер болатын. Мектептегі цирк аренасы сияқты еді. Төбелес атаулы дәл осы жерде өтетін. Былайша айтқанда бұл біздің сахнамыз еді. Осы жерде болған оқиға мектеп өміріне әсер етеді. Егер Чаки жеңіп кетсе, менің күнім қаран еді. Ағылшын, география және математика сабағы өтіп жатқан кезде тек алдағы төбелес жайында ойлап отырдым. Мектепте екеуара ерегісеміз туралы өсек тарап кетті. Барлығы ойымдағыны білгісі келді, бірақ менде ешқандай идея жоқ еді. Мен Чакиден оңбай таяқ жеп жатқанымды елестеттім. Төбелеске деген мұғалімдердің бірі бізді көріп қалса екен деп те ойладым, бірақ жолым болмады. Қорқыныш сағаты жақындап келе жатты. Түскі үзіліс, қоңырау соғылды. Достарым жаныма жиналып, мені сыртқа алып шықты.
Алаңға мектептің жартысы жиналып қалыпты. Кейбіреулері тіпті тағамдарын да ала келіпті. Асықпай тамашалайын деген ойы болар. Енді біреулер бәс тігіп жатты. Фаворит мен емес екенім белгілі. Төбелесуге дайынсың ба деп сұрады Чаки. Мен ары қарай не істерімді мүлде түсінбесем де басымды изедім. Чаки де ештеңе түсінбей тұрды. Ал қалай төбелесеміз деді. Білмеймін дедім. Арбадан түс деп талап етті. Егер арбадан түспесең әділ болмайды. Чаки мені бір ұрып қашып кетеді деп ойлағаны анық. Онымен келісімге келуге мүмкіндік туды. Төбелеске шыдас беруім екі талай, бірақ келісім жасауға қабілетім бар. Егер арбамнан түссем, сен тізерлеп отырасың дедім. Чаки мүгедек арбасында отырған жігітпен төбелескісі келмеген еді. Менің талабыма келісті. Оның тізесіне сүйеніп, арбадан түсіп, ерлік көрсетуге дайын болдым. Шіркін, жұдырықсыз төбелесуді білгенімде ғой. Екеуміздің төбелесімізді иық тіресе десем дұрыс шығар. Чаки екеуміз бір-бірімізді айналып жүрдік. Өз ойынан бас тартатын шығар деп үміттендім. Аяқ-қолы жоқ кішкентай баланы кім ұрады? Осы кезде сыныптастарым айқайлап жатты. Ник, қой, ол сені өлтіреді. Мен аяушылықты көтере алмадым. Жігіттік намысым қозып, Чакиде тепкім келіп, тұра ұмтылдым. Ол қолымен итеріп жіберді. Картоп толы қап сияқты қылжия кеттім. Чаки мені итеріп жіберді. Бұл маған ауыр тиді. Бірақ жаныма батқаны мені кемсітуі еді. Мені тура әлі ешкім осылай қорламаған. Қыздар жылап, мұндай сорақы қойылымды көрмес үшін көздерін жауып жатты. Жексұрын Чаки мені шынымен ұрмақшы. Оны енді ғана ұқтым. Айналып түсіп, арбамның көмегімен орнымнан тұрдым. Бұл әдіс менің мойнымды қатайтып өте мықты еткен осы амал Чакиді жеңуге көмектесті. Егер Чаки қуатым болса, маған жете алмайтынын білдім. Төбелестің принципі төбелес немесе қашып кет еді. Алайда менің қаша жөнелуім екі талай тұғын. Осы тұста тағы шабуылдадым. Бұл жолғы жылдамдығым өте ерекше еді. 2-3 әдістен соң оның алдына қайта тұрдым. Бірақ енді не істейтінді топшалағанша Чаки кеудемнен тағы итеріп тастады. Бұл жолы да бетон үстіне жалп еттім. Әйтсе де бетонға басымды тіреп атып тұрдым. Көзім қарауытып кетті. Есімді әрең жидым. Алаңға ұстаздардың келуін күткенімді Неге осындайда директордың көмекшілері де келе қоймайды? Есімді жиып, көзімді ашқанымда жауыз Чаки дәл алдымда тұр екен. Жексұрын, жеңіс биін билеп жатты. Жетер енді, қазір жанын шығарамын. Етпетінен жатқан күйі мойнымның көмегімен соңғы ұрыс үшін көтерілдім. Бойымдағы адреналин ағыны айрықша екпінді. Бұл жолы Чакиге өзі күткеннен де әлде қайда шапшаң ұмтылдым. Зымырандай зуылдап барып, баспен тұмсығын бұздым. Құлап түсті. Мұрнынан аққан қан саусағының арасынан сорғалап кеудесін жуып кетті. Қызыл алақан, бәрі бітті деп ойладым. Жеңісіме түк қуана алмадым. Өзімді жаншылып қалған адамдай сезіндім. Қараңдар, Чакидің мұрны қанап жатыр деп айғайлайды қыздар. Мұрнын басқан күйі ол дәретханаға жүгіріп кетті. Көрермендердің жартысы қуаныштан айқайлап жатты, қалғаны шошып тұрды. Чакидің жағдайы адам қызығарлықтай емес еді. Оны жана ғана аяқ-қолы жоқ, ұсқынсыз жігіт жеңіп кетті. Мұндай масқараны ол көтере алмас еді. Чакидің абыройы өткен күннің еншісінде қалды. Шынымды айтсам, сол төбелестен кейін оны көрмедім. Басқа мектепке ауысып кетті. Чаки, егер менің осы жазғанымды оқып отырсан, кешір. Сенің өмірің сәтті болды деп ойлаймын. Сол жолы намысымды қорғап қалған үшін мақтансам да өзімді кінәлі сезіндім. Үйге келгенде бәрін ата-анама айтып бердім. Олар мені қатаң жазалайды деп ойладым. Бірақ бекер алаңдаған екенмін. Әке мен анам мектепте ең басты бұзақыны жеңгеніме сене алмады. Мен де сендіруге қатты талпынбадым. Осы оқиға көбіне ұнайды, күледі. Тіпті айтып жатқан мен де қазір езу тартып еске аламын. Себебі
күш көрсетуші емес едім. Оның үстіне төбелес түйінді шешудің төте жолы деп санамаймын. Өмірімдегі жалғыз төбелесімді ешқашан ұмытпаймын. Өйткені бойымдағы үрейімді жеңе білдім. Мектеп кезінде бұл өте пайдалы болды. Мен әлсізбін, алайда рухсыз емеспін. Қолда жоқ, аяқта жоқ, қорқынышта жоқ. Мақсатыңызды анық білетін, жаңа мүмкіндіктен үміт күтетін, жарқын болашаққа сенетін, өзіңді жоғары бағалайтын және өмірге оң көзбен қарайтын жансыз. Дегенмен мақсатыңызды орындауға үрей мен қорқыныш кедергі келтіретін шығар. Аяқ-қолдың жоқтығынан да қасіретті дүниелер бұл өмірде жетерлік. Қорқыныш солардың бірі. Сіздің әрбір шешіміңіз үреймен қабылданатын болса, толыққанды бақытты өмір сүру мүмкін емес. Бойдағы қорқыныш алға ұмтылуға мүмкіндік бермейді және қалыптасуға кедергі жасайды. Бірақ бұл бар болғаны көңіл күй, сезім ғой. Қорқыныш шынайы жағдай емес. Тіс дәрігеріне барудан, жұмысқа тұрудан, операция төсегіне жатудан, емтиханға кіруден бір кездері қалай қорықтық. Алайда өтіп кеткен соң олардың соншалықты қорқынышты еместігіне көзіміз жетті. Чаки мені өлтіреді деп ойладым. Әйтсе де оқиғаның ақыры қалай аяқталғанын қараңызшы. Ересектер көбіне бала секілді. Олар қараңғыдан қорқатын. Терезе сыртындағы ағашты адам жегіш деп ойлап қалатын балаларға көбірек ұқсап кетеді. Қорқыныштың сап-сау адамды қалай мүгедек етіп тастайтынын өз көзімен көрдім. Бұл жерде мен қорқынышты фильмдер немесе түнде көретін түс жайында айтып тұрғаным жоқ. Көп адамды сәтсіздіктен, қателіктен, әртүрлі жағдайдан, тіпті жетістіктен болатын үрей мен қорқыныш мүгедекке айналдырып жібереді. Үрей сөзсіз есігіңіздің алдына келеді. Оны кіргізбеңіз, жөнімен жіберіңіз. Ал сіз өз жолыңызбен кете беріңіз. Сізде таңдау бар. Психологтардың барлығы қорқыныш қайырлы дейді. Біз екі бірдей инстинктивті қорқынышпен туамыз. Оның бірі тым ащы дауыс, екіншісі құлау. Бірінші сыныпта мен Чакиден қатты қорқатынмын, бірақ бойымда үрейді жеңе білдім. Батылдықты күтіп жүрмей, өзімді батыл ұстауға үйрендім. Соңында дәл солай болды. Тіпті ересектердің өзі шынайы өмірге үш қайнаса сорпасы қосылмайтын үрейден қорқады. Сол себепті үрейді шындық сияқты жалған дәлелдер деп жиі атайды. Қорқынышымызға аса айрықша мән беріп кететіндіктен олар ақиқат секілді көрінеді. Нәтижесінде бізді басқара бастайды. Майкл Джордан сияқты бақуат адамның бір нәрседен сексенгенін елестетудің өзі қиын. Алайда НБА тарихының данық залында ол бойындағы қорқынышы өзін дамытуға қалай көмек бергені туралы айтып бері. Бір күні жасым 50-ге келгенде мені алана көресіздер. Күлмеңіздер, күлмеңіздер. Ешқашан демеңіздер. Себебі кез келген шектеу қорқыныш секілді әншейін ғана иллюзия болып қалады, деді спортшы. Иә, Джордан философ емес, алайда осы жерде онымен келіспеу мүмкін емес. Оның пайымына құлақ түріңіздер. Мойындаңыздар, үрей шынайы дүние емес. Оны жеңіп нық қадам жасаңыздар. Үрей жай ғана эмоция. Оны жеңуге, бақылауға болады. Шешендік өнерге бет бұра бастағанымда оның сауатты меңгеру қажеттілігі туындады. Алғашында қатты қорықтым, мазасыздандым. Жұртшылықтың сөзімді қалай қабылдайтынын білмедім. Тіпті маған құлақ салып тыңдайтын біреу бар деп те ойламадым. Бақытыма қарай ең әуелі өзім оқитын мектеп оқушыларының алдында сөз сөйледім. Олар мені жақсы танитын және арадағы қарым-қатынасымыз да жаман болмады. Уақыт өте келе жасы үлкен адамдардан құралған топ алдында, сондай-ақ шіркеулерде сөз сөйлей бастадым. Тыңдаушылардың арасында таныстарым мен достарым мүлде болмады. Осылай біртіндеп қорқынышы мен мазасыз күйімді жеңе білдім. Қазірде үлкен аудитория алдында сөз сөйлеуге жүрексініп тұрамын. Ауқымды алаңда кейде 10 мыңға, енді бірде
100 мыңға жуық адам болады. Қытай оңтүстік Америка, Африканың ең шалғай аудандарына аттанып бара жатып, көпшіліктің қалай қабылдайтынын білмеймін. Менің әзілдерім өзге мәдениет өкілдеріне түсініксіз болып, тіпті оларды кемсітетіндей болып қала ма деп сезіктенемін. Осы мазасыздық, қорқыныш жұрт алдына айтар әңгімемді алдымен ұйымдастырушылармен, содан кейін аудармашылармен ақылдасып алуымды еске салады. Бұл жайсыз жағдайлармен бетпе-бет келуден сақтандыруға мүмкіндік береді. Осылайша қорқынышымды күш-жігер ретінде пайдалануға, ойымды жинақтауға, әрі мұқияттылыққа, ұқыптылыққа қолдануға үйрендім. Егер көкейімдегі сөзді ұмытудан немесе қателік жасаудан қорқатындай жағдай болсам, әр сахнаға үлкен дайындықпен шығуға тырысамын. Осы тұрғыдан алғанда, бойдағы үрейді де пайдаға асыруға болады. Мәселен, оны пайдалы қорқыныш десек те болатын шығар. Автокөлікке отырғанда бізді қауіпсіздік белдігін тағуға мәжбүрлейді. Сол арқылы жол апатынан сақтанамыз. Суық тигізіп алуға немесе тұмауратып қалуға деген қорқыныш бізге үнемі қолымызды жуғызады, немесе пайдалы дәрумен түрлерімен ішкізеді. Дегенмен көбіне бойымыз үйренген қорқыныш сезімі бақылаудан шығып кетеді. Тұмау мен суық тиюден қорғанудың қарапайым шараларын жасаудың орнына кейбір адамдар үйіне қамалып отырады, әрі сыртқа шығудан бас тартады. Үрей қауіпті өмір сүруге кедергі келтіріп, сонымен бірге өзімізге қалған нәрсені жасауға мүмкіндік бермесе, онда зиянын тигізеді, пайдасыз болып шығады. Ал егер деген қорқыныш. Бір құрбымның ата-анасы ерте ажырасып кетті. Құрбым сол кезде кішкентай еді. Оның ата-анасы ажырасқаннан кейін де дау-жанжалды тоқтатқан жоқ. Құрбым қазір бой жетті, алайда тұрмыс құруға жүрексінеді. Ол ата-анамның басынан өткен жағдайды көргім келмейді дейді. Адам сәтсіздікке ұшырауы мүмкін деген оймен ұзақ және адал қарым-қатынастарын үрейленіп, бас тартып отырғаннан елестете аласыздар ма? Бұл енді ауру немесе ақымақ адамның ісі. Мәселен, тойда ажырасудың алғашқы қадамы деп санауға болмайды ғой. Осы жерде тензионның махаббаты не екенін білмей өткенше сүйіп, сүйгенді жоғалтып алған жақсы дейтін өлеңін еске түсірекші. Егер бір жағдай болып қала ма деп үнемі үрейленіп өмір сүрсең, бақытты һәм шат-шадыман ғұмыр кешудің екі талай, мысалы күнде жәндік шағып алады. Я болмаса дауыл соғып кете ме? Қорқып төсегімізден тұрмай жата берсек, өміріміз қайғыға айналмай ма? Үреймен өмір сүретіндердің көбі, ал егер деген сұраққа жауап таба алмай қиналып, неге алға ұмтылмасқа дегенді ұмытып кетеді. Ал егер сәтсіздікке ұшырасам, не болады? Ал егер лайық болмасам, қайтемін? Ал егер біреу сыртымнан күлсе ше? Ал егер орындай алмасам ше? Ал егер жеткен жетістігімнен айырылып қалсам не болады? Ойлау жүйесі осылай қалыптасқан адамды мүлде түсінбеймін. Өзім есейе келе бойымдағы басты үреймен күрестім. Ол кемсітушілік, ұқыпсыздық, біреуге тәуелді болу деген қорқыныш еді. Бұл жағдай ғана көзге елестету емес еді. Одан арылу үшін денеме стандартты құрал қажет болды. Бірақ ата-анам жоқ нәрсе емес, қайта барына және өзім қол жеткізе алатын дүниеге мән беруді үйретті. Түкке қажеті жоқ ойларымнан арылдым. Ата-анам, Ник, өте үлкен істерді арманда. Арман жолында үрейге бой алдырма. Оған мүмкіндік берме. Сенің болашағын оның қатысы жоқ. Өзің қалаған өмірге қол жеткіз дейтін. 19 елдің стадионда, мектептерінде, діни орындары мен түрмелерде миллиондаған адамға үміт пен сенім сыйлап сөз сөйледім. Егер ата-анам бойымдағы қорқынышымды мойындап, оны жеңуді үйретпесе, мұншалықты жетістікке жетпеген болар едім. Қорқыныш мотивацияның құралы. Сіз де мен де спортта Майкл Джордан жеткен жетістікке жете алмайтынымыз анық. Әйтсе де сол спортшы секілді үрейді мотивация құралы ретінде пайдалануға болады. Сонда мақсатыңызға жетіп, қалған өміріңізді сүруге
мүмкіндік аласыз. Лора Грегори менің сыныптасым әрі құрбым. Оның ойын ашық айтатынына әрдайым сенемін. Ештеңені жасырмай тура сөйлейтін. Бірінші сыныпта маған мынандай сұрақ қойды. Мектепте ұстаздың көмекшісі қасында жүреді, ал үйде кім көмек береді? Оның не айтқысы келіп тұрғанын түсінбеген соң, әрине ата-анам деп жауап бердім. Саған сол ұнай ма? Ата-анамның көмектесетіні ме? Әрине, олардан басқа кім жәрдем береді? Мен саған киіну, шомылу, әжетханаға бару жайында айтып тұрмын. Сонда өзіне деген құрмет қайда қалады? Осылардың өзін істей алмайтынын біртүрлі көрінбей ме? Лора мені ренжіткісі келген жоқ. Ол шындықты айтып тұр және күнделікті өмірдегі әрекеттерге деген көзқарасымды білгісі келді. Бірақ өте күрделі мәселені қозғады. Өмірде бәрінен де жақындарыма мысал болудан қорқатынмын. Ата-анамның, інілерім мен қарындастарымның арқасында ғана өмір сүріп жүрмін деген ой үнемі маза бермейтін. Кейбір түндері түс көріп шошып оянатынмын. Ата-анам кетіп қалған жағдайда күнім Арон мен Мишельге қарап қала ма деп ойлайтынмын. Бұл үрей өте шынайы еді. Өзімнің біреуге тәуелді екенімді ойласам, шақшадай басым шарадай болатын. Лораның ашық сұрақтары енді үрейден жасқана бермей, керісінше оны мотивация құралы ретінде пайдалануға көмек берді. Біреуге тәуелділік жайындағы ой әрдайым санамда қылтиып жүретін. Дегенмен дәл сол күні жақсылап ойланып, онымен бір жола қоштасамын деп шештім. Егер осы мәселеге ерекше көңіл бөлсем, қаншалықты тәуелсіз бола аламын? Өзге адамға мысал болдым деген ой мені әрекетке алып келді. Үрейден қорықпау деген ұран пайда болды. Бірақ ол кезде түпкі мән-мағынасын терең түсінбейтінмін. Үрей мен үшін қозғаушы күшке айналды. Бұдан былай барлығын өзім істеуім керек. Бірақ қалай? Ата-анам маған әрдайым көмек беруге дайын екенін, оларға ауырлық етпейтінді үнемі айтып отыратын. Мені көтеріп, киіндіріп, қажет нәрсенің барлығын ерекше құштарлықпен істейтін. Бірақ мені суды өзім алып іше алмайтыным және унитазға да өз еркімен отыра алмайтыным алаңдататын. Есейген сайын көп нәрсені өзім істегім келді. Еркіндікті көбірек қаладым. Үрей осы бағытта дамытты. Өмірде ең ауыр қорқынышым ата-анам дүние салған соң інім Аронға масыл болып қалуым еді. Оны жиі ойлайтынмын. Өмірде кімде-кім жақсы өмір сүрсе және соған лайық бір адам болса, ол менің бейкүнә інім еді. Құдай оған бақыт сыйлау керек деп ойладым. Өйткені өмірімнің басым бөлігін маған көмек беруге арнады. Аронның қолы да, аяғы да бар. Алайда көп жағдай маған қарағанда оған өте ауыр тиді. Ол үнемі маған күтім жасау жағын ойланып жүретін. Әр істі өз бетімен істеймін деген құлшыныс өміріме үлкен өзгерістер әкелді. Бұл өмір мен өлімнің, тіршіліктің күресі еді. Лораның сөзі өмірімнің, жақындарымның қамқорлығы мен мейіріміне тікелей байланысты екенін еске салды. Соларға ғана сеніп өмір сүре алмайтынды жақсы түсіндім. Оның үстіне намыс жайында да ұмытуға болмайды. Бір күні отбасын құрармын. Сонда жарымның мені арқалап жүргенін қаламадым. Әке атанып, бала-шағамды асырағым келді. Сол сәттен бастап мүгедек адамның арбасынан бас тартуым керек деп ойладым. Үрей дұшпан болып кезігуі мүмкін. Дегенмен мен оны дос қыла білдім. Ата-анама өз шаруамды өзім атқарғым келетінін айттым. Алғашында әлбетте олар қатты алаңдады. Асықпа, саған қажетінің барлығын қолымыздан келгенше жасаймыз деді. Анашым, әкешім, өз шаруамды істер үшін және өзім үшін істеп үйренуім қажет. Сондықтан мұны қалай жасаймыз, соны ойланайық дедім. Ақыры қалағанымызды ойлап таптық. Біздің ұмтылысымыз көбіне швейцариялық Робинзондар деген киноны еске салатын. Адам аяғы баспаған аралға тап болған жандар жуынуды, ас әзірлеуді, жалпы қалай тірі қалудан ойластырады. Адам арал емес қой, әсіресе аяқ-қолы жоқ адамның жағдайы түсінікті ғой.
бәлкім мен төбек шығармын. Анам медбике, ал әкем сантехник еді. Әкем қалай жуынатынымды ойлап тапты. Кранды иығым жете алатындай деңгейге орналастырды. Анам қолмен жақындауды қажет етпейтін диспансер сабын алып келді. Ол басқыш арқылы іске қосылады. Ондай диспансерді дәрігерлер қолданады. Біз оны мен жете алатындай жерге орналастырдық. Одан соң әкем екеуміз электрондық тіс тазалағышты қабырғаға бекіттік. Оны қосып тісімді өзім тазалай алатындай болдым. Енді ата-анама өзім киінгім келетінін айттым. Анам қысқа шалбарды ыңғайлап өзім киіп, өзім шеше алатындай етіп тігіп берді. Жейден де киіп шешуге ыңғайлы түрлерін сатып алдық. Менің бойымдағы үрей әрі күрделі, әрі қызықты тапсырманы отбасымен бірігіп шешуге ықпал етті. Тәуелсіз болуға жетеледі. Қашықтықты басқару құрылғысы, мобильді телефондар, компьютер таңбалары және есікті алыстан ашу үшін нағыз тағдыр сыйы болды. Себебі құрылғыларды кішкентай аяғымен пайдалана алатын едім. Біздің ойлап тапқан әдістеріміздің кейбірі техникалық жағынан көне еді. Мұрнымның көмегімен сигнализацияны өшіріп қосатын болдым. Гольфтің таяғын кеуде мен иық ортасына қыстырып ұстадым. Үйдің жарығын қосып, терезелерді өзім ашып жабатын болдым. Әдіс тәсілімнің әр бөлшегіне жеке тоқталмай-ақ қояйын. Алайда біз әжетханада еркін отырудың амалын таптық. Біздің кейбір ойлап тапқанымызды YouTube сілтемесі арқылы таба аласыздар. Әжетхана мәселесі әлбетте видеода жоқ. Лораға адамның өзіне деген құрметі жайында қойған сұрағына шексіз ризамын. Өзімнің тәуелді болып қалам ба деген қорқынышыма да ризамын. Жақындарыма масыл болғым келмеді. Сол қасиет мені тәуелсіз өмір сүруге үйретті. Кейбір адамдар мүлде байқамайтын шаруаны өз күшімен жасай алатыным. Бойым адам сенгісіз күш-қайрат бітірді. Әлгі теріс эмоциялар болмаған жағдайда мен мұндай қадамды әлі күнге дейін жасамаған болар едім. Үрейді позитив күш-қуатқа ауыстыра білдім. Бұл сіздің де қолыңыздан келеді. Үрейді мотивация құралына айналдырыңыз. Қорқыныш шектейді. Сізді матап, шырмап тастайтын. Үрейді тура сонда үреймен жеңуге болады. Бойындағы ең үлкен қорқынышыңызды еске алыңызшы. Мәселен, үлкен аудитория алаңында шығудан, сөзіңізді ұмытып қалудан қорқасыз дейік. Бұл қорқыныш бәрімізге өте жақсы таныс. Ал енді болуы ықтимал қорқыныш жайында ойлаңыз. Сөзіңізді ұмытып қалып, тыңдаушылар арасында масқара күйге түстіңіз. Осыны еске сақтадыңыз ба? Жақсы. Ал енді қызыл тілге ерік беріп, көсіле сөйлегеніңізді тыңдармандардың ду-ду қошеметін көз алдыңызға елестетіңіз. Енді екінші сценарийді еске сақтап, сол жайында жиі ойлаңыз. Көпшілік алдына сөз сөйлеуге дайындалғанда алдымен ұялатын жағдайға қалғаныңызды, одан кейін жұрттың қошеметіне бөленген жағдайыңызды еске алыңыз. Осылай жасау менің кәдеме асты, сізге де пайдалы болуға тиіс. Қорқынышты жеңудің тағы бір амалы бар. Өмірдегі бір қиындықты еш қиналмай, бір шешіммен жеңгеніңізді есіңізге түсіріңіз. Кейде мен аса танымал адаммен, мысалы, Опра Уинфримен кездесу алаңына қобалжып, әрі үрейлене бастасам, былай ойлаймын. Сен Опрамен кездесуден қорқып тұрсың ба? Ол саған не істейді? Аяқ-қолыңды шауып тастай ма? Тоқта, сен онсыз да 25 жылдан бері аяқ-қолсыз өмір сүріп келесің ғой. Опра, мен сенімен кездесуге дайынмын. Мені құшақта. Қорқыныштың кері әсері. Бала күнінде барлық балалар сияқты мен де қолында инесі бар дәрігерлерден қорқатынмын. Жыл сайын қандай да бір дертке қарсы екпе егетін кезде анамның артына тығылатынмын. Өйткені денемде ине салатын орын аз. Дәрігерлердің тамырымды табуы да қиын еді. Басқа балаларға қолына, жамбасына салатын болса, менде соның бірі жамбас қана бар. Оның үстіне екпеден кейін жамбасым жерге жақын болғандықтан жүрсем ауыратын. Екпеден соң күні бойы мазам болмайтын. Мүгедектігімнің кесірінен
дәрігерлердің тұрақты объектісіне айналдым. Ал қорқынышым одан әрі тереңдей түсті. Тіпті бір екпе кезінде сіресіп қалғаным бар. Бастауыш сыныпта оқып жүрген кезімде дертімнің тарихын жетік білмейтін, немесе анатомияны нашар оқыған екі медбике мені орталарына алып, не еті дұрыс бітпеген, не майы жоқ, екі иығыма ине салды. Бұл өте қорқынышты жағдай еді. Ауру сан сүйегімді сыздатып бара жатқандықтан досым Джерриге арбамды сүйреші деп өтіндім. Джерри арбамды сүйреп келе жатқанда есімнен танып қалыппын. Байғұс Джерри не істерін білмей мені физика кабинетіне апарып ұстаздардан көмек сұраған. Инеден қатты қорқатынымды білетін анам дәрігерге екпе ектіруге бара жатқанымызды не маған, не інім мен қарындасыма айтпаған. Жасым 12-ге келгенде сондай бір жағдай біздің отбасымыздың тарихында қалатын бір оқиғаға ұласты. Анам мектептегі қарапайым медициналық тексеріске бара жатырмыз деді. Қабылдау бөлмесінде ақ ішім бірдеңені сезді. Мен қатарлы бір қыз бөлмеге кіріп кеткен. Артынан оның жылаған даусы шықты. Естіңдер ме, бізге ине салады деп Арон мен Мишельге сұраулы жүзбен қарадым. Қатты қорыққан сондай, есімнен адасардай айғайлап, шыңғырып жылап, ине салдырғым келмейтінін, үйге қайтқым келетінін айтып байбалам салдым. Үйдің тұңғышы болғандықтан кішілер де маған қарап жылай бастады. Анамыз екпе соғысының ардагері болғандықтан бізге титтей де жанашырлық танытпады. Екпе еккен кезде шыңғырғанымызды, дәрігерді ұрғылап тырналағанымыздың бәрін көтеріп шыдады. Төзім жағынан анам теңіз жауынгерлерінен қалыспайтын шығар сірә. Жылап сықтағанымыздан ештеңе шықпаған соң отбасылық дәрігерімізбен келісім жасауға көштім. Иненің орнына дәрі ішсем болатын шығар. Бұл мүмкін емес, балам, деп жауап қайтарды дәрігер. Енді Б жоспарына көшетін сәт келді. Аронға бұрылып қашуға көмек беруін сұрадым. Бәрін алдын ала жоспарлап қойған едім. Арон үстелден құлаған боп, дәрігер назарын аудару қажет. Сол кезде арбамды бұрып, бөлмеден қашып кетемін. Сөйткенімше болған жоқ, анам маған кедергі жасап қалды. Бірақ пысық қарындасым бөлмеден шығып үлгерді. Өтіп бара жатқан медбике оны дәлізде қолға түсірді. Сонда Мишель аяқ-қолымен есікке тіреліп тұрып алды да дәрігер арқылы оның ішке кіргізе алмады. Мишель менің қаһарманым. Біздің айқайымызды бүкіл емхана естіді. Дәрігерлер не болып қалып жатқанын білу үшін жүгіріп келді. Себебі тамағымыз жыртылардай айқайлап жаттық. Өкінішке қарай бөлмеге қосымша күш келіп жетті. Екеуі мені ұстап тұрды. Біреуі ине салды. Мен банши сияқты зар еңіреп жыладым. Олар жамбасыма инені салмақ болғанда қатты тыпыршып, соның салдарынан инені 2-3 жерге салды. Айқайыма тіпті астында тұрған көліктердің дабылы қосылып кетті. Азан-қазан болды да қалды. Сол күні бізге де медбикелерге де оңай болған жоқ. Өтті ғой әйтеуір. Біз сол айқайға басқан бойы үйге жеткенше аңырап бардық. Қорқыныштың кесірінен ине әдеттегісінен әрмен ауыртты. Бойға біткен үрейді игере алмай, өзіме өзім ауыртпашылықты қолдан жасадым. Нәтижесінде бір емес 2 күн бойы ауырып жүрдім. Балық шағымда осы оқиғаны есіңізде мұқият сақтаңызшы. Үрейге билікті беріп қойған сәтте артық ауру табасыз.